Тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы және Самал Жантемір. Былтыр экономиканың өсімі 4%-ден асты. Бұл жалпы дүниежүзілік орташа өнімнен жоғары. Бұл туралы президенттің төрағалығымен өткен үкіметтің кеңейтілген құрамдағы отырысында белгілі болды. Жиынды ашқан елбасы өткен жылы министрлер кабинетінің атқарған жұмысының нәтижесін тыңдап, елдің әлеуметтік-экономикалық даму қорытындысына назар аударды. Елбасы өткен жылда ел экономикасының барлық саласында қарқын байқалатынын атап өтті. Инфляцияның жылдық көрсеткіші 5,13%, солай деп біз жоспарлаған болатынбыз. Негізгі капиталға инвестициялар 17%-тен жоғары, бұл да жақсы көрсеткіш деп айтуға болады. Аталған экономикалық көрсеткіштердің барлығы халықтың тұрмысының жақсарып, нақты табысының артуына өзінің себебін тегізеді. Сондай-ақ өткен жылы әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштері артқан байқалады. Бұл ретте елбасының 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асыру ісі сеп болып отыр. Жиында премьер-министрдің орынбасары есеп берді. Ерболат Досаевтың мәліметінше, жыл басында ұлттық қордың активтері 61,6 миллиард долларды құрады. Ал жұмыссыздың деңгейі 4,9%-ға жетті. Рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыры бағдарламалық мақалаларыңызда айқындалған міндеттер әлеуметтік жаңғыру үдерістеріне маңызды диалогиялық қолдау көрсетіп отыр. Жаңа тәсілдерді іске асыру жөніндегі индикаторлар, мақсаттар және міндеттер қалыптастырылды. Осыны есепке ала отырып, 2018 жылғы 1990-да 2019 жылға арналған бағдарламаны іске асыру бойынша іс-шаралар жоспары бекітілді. Экономикалық көрсеткіштерге көз жүгіртсек, мәселен, алыс-берісте айтарлықтай ілгерілеу бар. Саудадағы өсім 7,16%-ке жеткен. Ал ауыл шаруашылығындағы көрсеткіштер былтырмен салыстырғанда 3,14%-ке артқан. Сондай-ақ тау-кен өндірісі, көлік және құрылыс салаларында да көрсеткіштердің жақсаруы байқалады. 7-20-25 бағдарламасының тәжірибесінің негізінде автокөлікті де несиеге беру көзделіп отыр. Үкімет таяу арада оны іске асыру тетігін әзірлейді. Ұлттық банк төрағасы осында жаңалықпен бөлісті. Бас банкердің пікірінше, бұл шара экономикаға мультипликативті әсерін тигізеді. Әр елімізде көлікке сұраныс артады. Сондай-ақ Данияр Ақышев кезінде банктерге сауықтыру мақсатында берілген несие кері қайтпай отырғанын айтып шағымданды. Мәселен, соңғы 7 қаржы ұйымын жабу есебінен екі банкты сауықтыруға шамамен 5 триллион теңге жұмсалған. Бірақ олар осы уақытқа дейін алған қарызын қайтармаған. Бұл әсіресе шағын бизнеске қатысты. Себебі олар жеке капиталы болмаса да төмен үстемақымен жаңадан несие алғысы келеді. Ал қайта несиелендірілген қарыз өсіп келеді. Бұл ретте президент қарызын өтемегендерді жазалауды тапсырды. Несостоятельные, совершенно. Сколько процентов не вернули? И вот они так будут ходить? Это должно быть уголовное дело, и возврат должен быть обеспечен всем необходимым, всем возможностями государства. Когда я говорил, отдельный комитет надзора, ты сказал, я сам смогу. Вот следи теперь. Закон дали за каждым. Каждый акционер берет и ворует из своего банка. А потом за ним гоняемся. А где мы были? Это плохая работа. Ал өңірлерде 7-20-25 бағдарламасының талабына сай келетін тұрғын үйлердің құрылысы әлдеқайда қарқындай түседі. Данияр Ақышев осындай пікірде. Бүгінде бағдарламаны ұлттық банк жандандыра түсу үшін үкіметке тиісті шаралар тізбегін ұсынды. Яғни тұрғын үй құрылысын одан сайын қарқындатып бағдарламаға қатысушылардың тізбегін кеңейту. Қазір бұл бастамалар талқыға салынуда. Запуск программы состоялся в июле 2018 года. Бағдарлама былтыр шілде айында іске қосылды. Оны іске асыратын баспана операторы құрылды. Қазір 8 ірі банк жобаға атсалысып келеді. Олар еліміздің барлық аймағын қамтып отыр. 128 филиалы жұмыс істейді.
Импортталған өнімнің бәрі қымбат, шетелден жеткізілетінің кейім кешектен бастап, тұтынатын тамақтың да құны шарықтап тұр. Елбасы осы мәселені сынға алып, әлеметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын қадағалау керектігін ескертті. Президент әсіресе елімізде шығарылатын өніммен ішкі нарықты қамтамасыз ету қажеттігіне баса мән берді. Өйткені біз әлі күнге дейін шетелден ет пен сүт өнімдерін тасымалдаймыз. Дегенмен елімізде ет экспорты 2,2 есеге артқан. Бірақ ондағы қайта өңделген өнімнің көлемі 30%-дан төмен. Осылай деген мемлекет басшысы көрсеткішті арттырамыз деп, ет экспортына қойылатын үстеме бағаны төмендетіп алатынымызды алға тартты. До сих пор импортируем мясо для переработки, молочные продукты, овощи, фрукты. Половина потребляем мяса, птицы завозятся. Премьер-министр Дональд Трамп, да, так тогда жазул тургрек. Что завозим и сколько уменьшаем каждый месяц, каждый квартал, каждый год. Кто этим занимается? Это вообще на поверхности лежащая польза для страны. И это снижение цен для потребителей, для казахстанцев. Все дорогое, и одежда импортная дорогая, и пища импортная дорогая. Мы это знаем. Ну ладно, там чего-то нет у нас, но то, что мы производим, мы должны обеспечить. Халайды волесом, Мурзам. Дурус, знаешь, на самом деле живой скот, который заводится, это не есть недостаток. Это, в принципе, считается высший пилотаж в экспорте. Ладно, вот давай поработаем конкретно по каждому виду. Да, чтобы дальше производить, надо вот эти комбинаты строить новые, современные. Давай строим. Цены, особенно на тарифы, социально значимые для населения товары, надо нам всем контролировать. Әкімдердің жұмысы халықтың кірісімен өмір сүру сапасына қарай бағаланады. Яғни осы негізгі көрсеткіштерге қол жеткізу керек. Үкіметтің кеңейтілген отырысында елбасы осылай деді. Президент халықтың әл-ауқатын арттыру басты міндет екен атап өтті. Ал бес әлеуметтік бастама мен жуырда жарияланған халыққа жолдауда қамтылған іс-шаралар тізбегі осыны қамтамасыз етеді. Осы орайда Нұрсұлтан Назарбаев бүгінде көптеген мемлекеттер әлеуметтік салаға мұншалықты шығындалмайтынын айтты, бірақ қазына қаражаты тиімді жұмсалуы тиіс. Сондықтан әрбір тиынның мақсатты бөлінуі қатаң бақылауды қажет етеді. Негізгі міндет түрлі даму жоспарларын іске асыруға дайын болып, экономикалық өсімді төмендетпеу. Мемлекет басшысы осыны тапсыра келе, жауаптылардың жұмысына баға берді. Основным секторам экономики общей работы. Өзіміз көріп отырғандай, өткен жылы үкімет, ұлттық банк, барлық әкімшіліктер үлкен жұмыс істеп, жалпы экономиканың әр саласында табыстар бар деп айтып, оң баға беруге болады. Ауқымды жұмыстар атқарылғаны көрініп тұр. Ол барлығын айтып кетті, тағы да қайталауға болады. Жалақының халықты ойлаған кезде, жалақының төменгі мөлшері 1,5 есеге артты, осы айдың ішінде белгілі болу керек. 500 мыңға жуық адам жұмысқа орналасты, 500 000 адам, 113 мың отбасы жаңа баспанаға ие болды. Біздің коэффициент семейнесі 4:1 деп санайды, соның санаған кезде 500 000 адам жаңа пәтерге кіріп, қуанышқа бөленді. Кәсіпкерлікке шұғылданудың барлық қолайлы жағдайын жасап отырмыз. Президент банктердің жұмысын сынға алды. Бүгінде қаржы саласында қордаланған мәселе көп. Бизнеске оңды-солды ақша таратқанды тоқтату керек. Қазір қарыз көлемі 4 миллиард теңгеден асып кетті. Қазақстанда кәсіпорындар банкрот болудан қорқады. Ал әлемде бұл қалыпты жағдай. Яғни экономиканы жақсарту үшін бір өндіріс ошағын екіншісі келіп алмастырып жатады. Елбасы үкіметтің аталған мәселеде шарасыздық танытып отырғанын сынға алып, дамыған елдердің тәжірибесінен мысал келтірді. Францияда бір айда 4,5 мың өндіріс орны дағдарысқа ұшырайды. Ақшта 2 мың, Ресейде 1000-ға жуық мекеме жабылады. Соған қарамастан, бұл елдерде ішкі жалпы өнім өсіп жатыр. Қазақстанда соңғы 3 жылда тұралаған кәсіпорындар саны 3 есе артқан. Оларды қайта қаржыландыру тиімсіз. Сондықтан бәсекеге қабілетті жаңа өндіріс орнын ашқан дұрыс, дейді мемлекет басшысы. Елбасы экономиканы банкроттан тазартпай, елде даму үрдісі дұрыс жүрмейтінін атап өтті. Әр облысқа барып, әкімдермен отырып, барлық компаниялардың тізімін жасап,
қайсы қалады қайсыне. Ана жерде банкрот болғаннан кейін жұмыссыз қалады. Вот жұмыссызға по безработице надо платить субсидию, если надо даже дополнительно им работу дать, устроить или субсидию дать пока. А эти закрыть. Придут другие инвесторы, начнет компания работать нормально. Оживится вся экономика, тогда будет возможность давать деньги, кредитовать. Банки второго уровня начнут работать. Елімізде индустрияландырудың екінші 5 жылдығы аяқталып келеді. 1250 жоба жүзеге асырылды. Олар өнеркәсіп өндірісінің дамуына серпін берді. Алайда кейбір салада ақсап тұрған мәселелер жетерлік. Мысалы, ет, сүт өнімдерін, жеміс, жидек пен көкөністің көп бөлігін сырттан тасыймыз. Нарыққа қажетті құс етінің жартысы импортталады. Бұл өнімдер елімізде де бар. Соған қарамастан баға қымбат. Сондықтан тариф пен әлеуметтік маңызы бар тауардың бағасы үнемі бақылауда болуы керек. Елімізге тәуелсіздік алған жылдардан бері шетелден 400 миллиард доллар тікелей инвестиция тартылды. Бұл қаржы Қазақстанның экономикасын көтерді. Енді осы бағыттағы жұмысты жандандырып, көптеп инвестиция тарту керек, деді елбасы. Сонымен қатар, аймақтардағы кәсіпорындардың да жағдайы назардан тыс қалмау керек. Каждом отраслевом министерстве, акиматах, нацкомпаниях нужно закреплить конкретного заместителя, персонально отвечающего за инвестиционную работу в экспорт. Дүниеде ақша көп, соны ала білу керек. Мы выпускаем более 500 новых видов продукции. Экспорт сегодня идет в 110 стран. Похвально, когда такое было. Однако мало проектов, способных реально повлиять на структуру экономики. Объем экспорта продукции высокого передела остается практически неизменным. 3 миллиарда долларов в год. Всего 3 миллиарда долларов. Из общего экспорта, по-моему, 90. Задача масштабно продвигать нашу обработанную продукцию, услуги на внешние рынки. Нужно усилить эту работу. Мамину вместе с Шукеевым. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өткен үкіметтің кеңейтілген отырысының толық нұсқасын Хабар 24 телеарнасынан сағат кешкі 21:30-да көре аласыздар. Хабарымызды өзгеде ақпараттармен жалғастырсақ, елімізде әлеуметтік төлемдердің үш санатына берілетін қаржы 30%-ға көбейеді. Яғни ол асыраушысынан айырылған, жұмыссыз қалған және еңбекке жарамсыз болып қалған жағдайда. Ал бұған қажетті қаржы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан алынады. Сондай-ақ еңбек келісімінің сақталуына бақылау күшейеді. Өткен жылы еңбек инспекторлары 11976 заң бұзушылықты анықтады. Олардың 9000-ға жуығы еңбек қатынастарымен байланысты болған. Жұмыс берушілерге 402 миллион теңге көлемде айыппұл салынды, 98 қылмыстық іс қозғалды. Сонымен қатар министрлік өкілдерінің тексерісі барысында 1200 кәсіпорынның жұмыскерлер алдында жалақыға қарыз екені анықталды. Осыған байланысты қабылданған шаралардың арқасында 32 мың жұмысшының құқығы қорғалған. Бүгін үкіметтің кеңейтілген отырысында елбасы жауапты мемлекеттік органдарға мұндай заң бұзушылыққа жол бермеуді тапсырды. 500-дей шетелдік үлеспен компанияларды да тексердік, оларда да осындай еңбек құқығын бұзушыларда біз таптық. Әр сол факт бойынша штраф и предписание мемлекеттік инспектордан қойылды. Былтыр елдің нақты табысы артты 4,4%-ға. Бұл былай бірнеше 3 жылдың ішінде қарасақ, бұл ең жоғары көрсеткіш. Мысалы, 2017 жылы нақты табыстардың өсуі тек қана 1% болды. Былтыр Қазақстанда ішкі жалпы өнім 40 триллион теңгеге жуықтады. Бұл қаңтар-қыркүйек айларындағы көрсеткіш. Нақты көлем индексі өткен жылға тиісті кезеңмен салыстырғанда 104,1% құрады. Тауарлар өндірісінің жалпы өнімдегі үлесі 39,2%, қызметтер 53,2%, өнеркәсіп 29,7%, құрылыс қарқыны 5,3%-ке жетті.
Еліміздегі автокөлік нарығы қарқынды дамып келеді. Тұрғындардың арасында су жаңа көлік сатып алуға деген құлшыныс артқан. Өткен жылдың өзінде тұтынушылар жалпы бұл мақсатқа 500 миллиард теңге жұмсаған. Отандық автоөндірістің қарқыны да жаман емес. Бұл бағыттағы өндіріс өсімі 80% құрап отыр. 2018 жылы елде 32 мың автокөлік шығарылыпты. Осының тең жартысынан астамы өскемендік автозауыт үлесінде. Мұндай жетекші орынға тұрақтауға өндіріс орнын дамытуға арналған инвестицияның артуы ықпал еткен. Кәсіпорны 16 жыл ішінде өндіріс пен инфрақұрылымға 489 миллион доллар жұмсаған. Осы соманың 70 миллион доллары толық циклды жаңа зауыт құрылысына бөлінген. Бұл үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының үдесінен шығатын мықты жобалардың бірі. Результат 2018 года позволил нам повысить численность. 2018 жылдағы жақсы нәтижелер арқасында біздегі штат құрамы 19% артты. Сонымен қатар жұмысшыларымыздың жалақысын да 20% көтердік. Бүгінгі күні орташа жалақы 221 мың теңге. Еліміз бойынша 2018 жылы мұнай өндіру көлемі 9 миллион 360 мың тоннаға жетіп, 103,9% құрады. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 4,8% жоғары. Оның ішінде қашаған кен орнын атап өтуге болады. Олар өндіру жоспарын 120% асыра орындады. Өндірісті тұрақтандыру нәтижесінде 13 миллион 220 мың тонна мұнай өндірілген. Ал жоспар бойынша 11 миллион тонна болатын. Яғни 2 миллион 220 мың тоннаға артық. Ал теңіз кен орнында 28,6 миллион тонна өндірілді. Бұл жоспардан 1 миллион тоннаға артық, қарашығанақта өндір көлемі 12,2 миллион тоннаны құрады. Шығыс Қазақстанда ет экспортын еселеуге арналған мықты жобалар қолға алынуда. Болашақта Семейде жылына 30 мың тонна ет өңдейтін зауыт салу жоспарланып отыр. Осындай ірі бастама Аягөз ауданында да қарастырылып жатыр. 2018 жылы аймақта 228 тонна ет экспортталған. Оның 132 тоннасы Өзбекстанға, қалғаны Ресейге жіберілді. Ал биыл ауыл шаруашылық басқармасының мәліметінше шетелге 1,5 мың тонна ет шығару межеленген. Өскемендік және аягөздік кәсіпкерлер Қытай нарығында игеруге мүдделі. Өңірде жаңа ірі комбинаттар іске қосылса, бордақылау алаңқайларының да саны да 2 есеге артады. Егер аталған жоспарлар сәтті жүзеге асса, 2022 жылдан бастап жылына 17500 тонна ет экспорттау көзделіп отыр. Жетісу жерінде өткен жылы 440 мың тоннадан астам қант қызылшасы жиналды. Шаруалар орта есеппен әр гектардан 400 центнерден өнім алды. Мамандардың айтуынша, бұл соңғы 10-15 жылда болмаған рекордтық көрсеткіш диқандардың тәтті түбір егуге деген құлшыныстың артуына, мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдау Ақсу қант зауытының қайта ашылуының оң ықпал етті. Аймақтағы қос зауыт өткен жылы жиналған өнімнен 40 мың тоннадан астам шекер алуды жоспарлап отыр. Бұл облыстың қантқа деген қажеттілігін толығымен өтейді, ал артылғаны еліміздің өзге аймақтарына жөнелтіледі. Жетісулық шаруалар өткен жылы 11 200 гектар жерге қант қызылшасын екті. Аймақ басшылығы 2020 жылға дейін қызылша алқабын 16 000 гектарға жеткізуді көздеп отыр. Жекелеген аудандарды алатын болсақ, мысалы Ескелді ауданында 520 центнерден айналып отыр өнімділігі. Ал шаруа қожалықтарына келетін болсақ, өнімділік 800 мың центнерге дейін жетіп отырған шаруашылықтар бар. Аталған саланы дамыту мақсатында осы жылдар аралығында 24 сервистік дайындау орталықтары құрылды. Бюджеттен 5-2 миллиард теңге бөлінген болатын. Оларға жаңағы 526 дана жоғарғы технологиялық ауыл шаруашылығы техникалары сатып алынып, шаруа қожалықтарына берілді. Өткен жылы елімізде өлім көрсеткіші 1,2%-ке төмендеген, бала өлімі де былтырға қарағанда 2,8%-ке азайған. Бұл туралы үкіметтің кеңейтілген отырысында айтылды. Бұдан бөлек жиында отандық медицинадағы бірқатар көрсеткіштерде жіпке тізілді. Мәселен, 2018 жылы 1961 дәрігерлік нысан мен 158 жаңа амбулатория ашылды. Медициналық мекемелердегі ұзын-сонар кезекте 2 есеге қысқартылыпты. Сонымен қатар нарықтағы жеке медицинаның үлесі 2 есе артқан. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Өзге де соңғы ақпараттар мен хабар 24 телеарнасының ресми сайтында да таныс бола аласыздар.